полк командирі 3 адамды тағайындады. Қазақтан бұл, орыстан өз орын басарын және соғысқа дейін неміс тіл пәнінен мұғалім болған украиндық. Оған келіссөз барысында тіл білетіндігі жөнінде тіс жармауға, білдірмеуге тапсырма берілді. Тек олардың өзара не сөйлесетінін ұғып отыру ғана қажет. Ал Ережеп Бай полктегі жалғыз қазақ өзінің штабқа жедел жеткізгесін, командирге жау жақтан дауыс күшейткіш арқылы шақырып тұрған адамды танитынын, бүкіл өмір тарихын толығымен баяндап берді. Бірге өскенін туған бауырындай боп кеткен жасырған жоқ. Әке шешесінің оған бөтен деп қарамағанын, ұлтын да білмейтінін, оған жете мән бермегенін, туған баласындай аялап бағып өсіргенін бәрі-бәрін тәптіштеп айтып шықты. Полк командирі өз кезегінде майдан даласында бұлай жолығысудың мыңнан тіпті миллионнан бір болатын таңғаларлық оқиға екенін атап өтіп, қатаң міндеттемелерді жүктеді. Мұндағы әскер техникасы, жауынгерлер саны, азық-түлік қор жөндегі мәліметтерге мейлінше абай болу керектігін ескертті. Ергешбайдың арнайы барлау мектебінен тәлім-тәрбие алу ықтималдылығын да жоққа шығармаған жөн. Түрлі жолдар арқылы құрған қақпандарына түсіп қалмауын, барынша сақтық танытуларын тапсырды. Әсіресе Ергешбайдың елбасына күн туған қиын заманда, қолына қару ұстап, қарсы келген дұшпан екен, жауды аяған жаралы деген соғыс заңының қатал да қатыгез қағидасын бір сәтке де естен шығаруға болмайтынын мұның миына құюмен болды. Ақыры бұлар да немістерді таяқ басына ақ матадан жалау байлап шықты. Немістер тойға шыққандай жасанып алыпты. Киімдер сықиып тұр. Соғыс даласында емес бейне бір Берлиннің көшесінде жүргендей. Үсті бастары жып жинақы, етіктер тап таза, әбден ысқылағаннан жалтырап күн сәулесіне шағылысады. Берілуге олар емес, бұлар келе жатқандай өздерінше паң. Олардың қасында бұлар көзге жаман қораш көрінеді екен. Үстерінде әбден тозығы жеткен сарғылт гимнастерка, күндіз түні окопта жатқандықтан шаң топырақ, аяқтарында керіз етік, фабрикадан шыққалы май жағылмаған, ақ жемденіп кетіпті, бастарында кірден сыбасып қалған бір-бір пилотқа. Дегенмен немістер қанша әдемі көрінгенмен түрлері қобалжулы, не болады дегендей түр әлпеттерінен сенімділік нышаны сезілмейді, есесіне бұлардың кеуделері көтеріңкі, қадамдары нық. Ара жақындай түскенде Ережеппай Ергешбайды бірден таныды. Бұрынғы арықтығынан толысып, нағыз келісті де көркем жігіт болыпты. Баяғы ауылдың ақ жүрек аңқылдақ момыны мұншалықты сұсты да тәкәпәр болып өзгереді деп кім ойлаған. Денесіне құйып қойғандай, офицер мундирі өзіне жарасып ақ тұр, сырбаз да сымбатты. Ережеппай одан әрі ішкі жан дүниесінен бөлініп шыққан сұрапыл сағыныш сезімін тежеп үлгере алмады. Еркінен тыс «Ергеш! Ергештай!» деп қала айғалып жіберген байқамай қалды. Көзінен ыршып шаш шықты. Ергешбай қалт тоқтады. Аспан айырылып жерге түскендей болды-ау, қоқайған бас киімін бір шешіп бір киіп сасқалақтап қалды. Осындай алмағайып қиын қыстау шақта көрсеміз деп үш ұйықтаса да түсіне кірмеген-ау, аңтарылып тұрды. Тұрды да «Аға!» деп жан дауысымен айғалып жіберді. Даусында жүрек тебірентерлік алапат қуаныш бар. «Аға, аға, Ережеппай аға, бұл сіз бе? Ережеппай аға!» Сөйтті де өкіре жылап, бұған құшағын жая тұра жүгірген. Бұл да барлық нұсқауды ұмытып, топтан шыға құстай ұшқан. «Я, Ергеш, бұл мен! Отставить!» деп артынан қатаң жекірген командирдің даусы жарты жолда мұны кілт тоқтатқан. Әйтпесе сол құстай ұшқан қалпы еңгезерде Ергешбайдың құшағына қойып кетермет, қайтерет. «Отставить немедленно назад!» Командир тістеніп бұйрығын бақыра қайталады. Бұл тоқтап та үлгермеді. Қайырла бере өз шептері жағынан жарқ еткен бір отты байқап қалды. Соңынан ала бере гүрс еткен снайпер мылтығының дауысы естілді. «Атпаңдар, атпаңдар!» Бұл ұшқын айғайлаған. Екі қолын жоғары көтеріп, ары-бері бұлғақтатып, тоқтаңдар дегендей белгі беріп, жандаласып бақты. Бірақ бәрі кешеді. Артынша бұған жете қабыл жақындап қалған Ергешбай сүріне қабына далбақтап келе жатқан жүгірісінен жаңылысып қалды. Көзге көрінбес алапат күш кеп, жүрек тұстан қатты соққы жасап өткендей, кейін қарай шалқақтап кетті. Еңгезердей дене құлай қоймады. Теңселіңкіреп барып тұрып қалып еді. Аузынан бір уыс қып қызыл қан атқақтап шапшып шықты.
Қол мен ауа қарманып, қанға тұншығып, дем жетпей аласұрып барып қатты қырлы шығарды. Үзіліп бара жаттау, аяқтарын шатаса басып, әрең дегенде тәлтіректей жетіп, мұның құшағына құлай берген. Ереше баяға, апам, апа, өліп бара жатып айтқан соңғы сөз сол болды. Түкке түсінбей, бұған таңырқай қараған ашық аспан түстес көкшіл көздері бір түйір жасқа тұнып, мөлдірей барып, жұмылмай қалды. Ережеппай қанға бөккен Ергешбайды құшағына қысқан күйі зар еңіреп, жерге шөге берген. Алдағы немістер де, совет жақтан келе жатқан екеуі де ештеңен ұқпай, жерге жата-жата қалысқан. Орта жолдағы екі немске арттағылар дауыс күшейткіш арқылы қатты сөйлеп, бір нәрселерді түсіндірумен болды. Олар жерге құлап түскен ақ матаны қайтадан жоғары көтеріп әлек. Көздері тасырайып, әбіржіп кетіпті. Сосын біреуі жер бауырлап, таспақаша тырбаңдап жақындай түсіп, әлі тірі деп ойлаған болу керек Ергешбайға әлденені айғайлап айтып жатты. Олардың тілін жақсы білетін украиндық командиріне сол заматтақ аударып беріп тұрды. Немістердің келесі сөзді одан әрі қарай жалғастыруын өтініп жатқанын хабардар етті. Командир мен украиндық жауынгер орындарынан түрегеліп, ақ жалауды қайтадан жоғары көтерген. Орыстар жақ өздерінен қате кеткенін ұққандай тым тырыс қалды. Көптеген немістердің окоптарынан қарусыз шығып, состиып-состиып бұл жаққа тосырайып қарап тұрғандары көрініп тұрды. Енді атыс болмайтынына бір күш сендіріп, соның отын өшіріп алмауға тырысып тұрғандай жым-жырт қалыптарын бұзбады. Немістер толығымен берілді. Ергешбайдың арқасында екі жақтан да жүздеген адамның өмірі сөйтіп сақталып қалынды. Ережеппай Ергешбайдың өліміне өмір бақи өзін кінәлаумен келді. Қашан бетпе-бет келгенде сыр алдырмауым керек еді, сонда оқыс оқиға болмай аман қалар еді-ау деген сауалдарды өзіне сан мәрте қойып, оған сан мәрте тиянақта жауап ала алмаған. Ақ көңіл аңқыл тақымай, бір-бірімізді жау көреміз деп кім ойлаған? Ауылда кездесіп қалғандай сезінді-ау өзін. Қуанғаннан құшағын ашып кеп ажал құштау. Ережеппай қарт ең соңғы сөзін солай аяқтады. Әңгімесін айтып тауысқанша дәс орамалы қолынан түскен жоқ. Бұланған көзін сүртумен болды. Отырған жұрт ауылдастар мен бауырлардың ол туған болсын, тумаған болсын бірге өскен жастық шақтарының ешқашан санадан жоғалмай жатталып қалатынын, уақыт өткен сайын олардың өте қымбат естеліктерге айналатынын ұққандай үнсіз отырды. Ауылдағы ең соңғы қарт қария, Ұлы Отан соғысының ардагері Ережеппай ақсақалға жиналған жұрт тік тұрып, ұзақ уақыт бойы қол шапалақтап құрмет көрсетумен болды. Соғыс салған жара содан бері қанша ұрпақ ауысса да, сол кездегідей сыздап, әлде жазылмай жан ауыртып тұрды. Қан майдан даласынан мыңдаған шақырым алыста жатқан алақандай ғана осы ауылда бір кездері тырыған көккөз неміс баласының өмір сүргенін, соның ерлігінің арқасында талай адамның аман қалғанын, осында қазақ боп өсіп ер жеткенін білетін жұрттан бұл күндері бұл қарттан басқа бірде бір адам қалмапты. Ескіде елес дүниенің бүгінгі белді кейіпкері кеткесін, ол тарихтың да оты өшері хақ. Бірақ ғасырға таяу уақыт бұрын осында Генрих Ергешбай деген неміс баласының қазақи болмыс бітімімен қазақтың жан дүниесімен өмір сүргені ұмытылмай, баладан балаға айтылып қала беретін әңгіме екені анық еді. Бұл күндері Ақжол деп аталатын сол кішкентай ауылда әргінгі дейін сол кішкентай Ергешбайдың бейнесі кезіп жүргендей көрінеді. Ол әне жүгіріп ойнап жүр. Қолында жоғары ұстап көтеріп алған алтын қоңызы бар. Алтын қоңыз жаны ауыра дызылдап, қол басында айнала зырылдай ұшып, Ергешбаймен бірге кетіп барады. Соңы.